Ассалаумағалейкум. Түгел лайф YouTube арнасының кезекті түсірілімі, кезекті қонақтар келді қалды. Ерекше қонақтар Берік Жарылқасын, бокс бапкері, және күні кеше әлем чемпионы, жастар арасында әлем чемпионы атанған Өнер Сейілхан. Қош келіп жатсыздар, бәке. Рахмет. Енді бірінші бәке өзіңізден бастайық. Берік аға, сіз боксқа қалай келдіңіз? Оралға қай уақытта келіп қалдыңыз, әлде осы жақтың тумасысыз ба? Біз біріншіден сіздерге рахмет. Осындай неге шақырып, өнер екеуміз оқушымыздың бокстың әлеміне қалай келу нелерін сұрайық дегеннен кейін бізде бір уақыт бөліп келіп отырмыз. Менің туып өскен жерім оңтүстік Қазақстан, Шымкент қаласы. Сол жерде Арыс деген жер бар. Арыста туып өсіп, сол жерден 8-9 жасқа дейін оқып, Шымкентте үлкен бокстың өсуіне Кенжехан ағайым, Бекзатов Кенжехан деген ағайым шақырып, сол Шымкентте болдық. Сол жақта сборныйға кіріп, осы Оралда әлі Қазақстан біріншілігі болатын болды жастар арасында. Оның алдында чемпиондар болып көзге түсіп жүріп, сол жаңа Қанат Орақбаев, өзім бауырым бірге өскен, Геннадий Голубов, Абзал Адамбаев деген жігіттер бәріміз құрдаспыз. Сол ДК Зенит деген жер бар осы жерде. Сол ДК Зенитте сол жерде чемпион боламыз. Қазақстан чемпион болып. Сол жерде Қуаныш Оқасов, қазіргі ағайым, әрі әкем де өткен. Сол кісі Оралға оқуға түсуін, үй жайын, киім беру жағын бәрін қолға алам. Тек осы Оралдың атын шығару керек. Келесіздер ма деген сондай мақсатпен келіп қалған жайымыз бар 99 жылы аяқ жағында. Сөйтіп осы жерде Петинскқа оқуға түстік. Қасында Дәулетбаев, Темірхан деген досым болды. Бірге келдік. Кейін Аман Бақтияр деген ініміз болды, 3 жігіт болдық. Сол үшеумізге қарап, өсіріп, бокстың қыр-сырын, осы жақта бокстасып, кейін ағай директор болатын болды. Ағай директор болатын болғаннан кейін біз боксты қойып, бапкерлікті қолға алдым. Бапкер болып жүргенде біразда қанша уақыт болды? 2001-дің аяғында қолға алдық. Жастай бастадым, жастай кірдіп. 2003 жылы Бауыржан Карим деген бокс федерациясының президенті бар. Сол оқушымен Аман Бақтияр екеуі Қазақстан чемпион болып, тұңғыш кадеттер арасында Румынияға әлем чемпионатына жолдама алдық. Бірақ 3-ші бой ұтылып қалды. Бала барды, Қуаныш ағайдың өзі болды ол жерде. Біз Бауыржанда бару керек еді. Бір жағдайлармен болып спорттың өзінің қыр-сырын енді түсініп отқан жағдайымыз бар. Бара алмадық. Соны Бауыржан екеуміз пойызбен қайтқан уақыт. Сөйтіп басталып кетті. Осы Оралға деген бапкерлігіміз. Семья бәрі осы жақта болып қалды. Семья қазір бұнда емес, Шымкентте. Бірақ үлкен тұңғыш жылым осы жақта өмірге келіп, Шыңғыс. Келіншегім Айнаш бәріміз осында 2 жыл тұрдық. 2005-ке дейін. Үйленіп, Қуаныш ағайым және өз тұсауын кесіп. Солай. Қуаныш ағайдың арқасында мына жаққа келіп қалдық дейсіз. Өнер, саған да осы сұрақ. Өткенде әлем чемпионы атанған кезде бәріміз қуандық, көрдік. Газеттер сағынан кейін жазамыз. Жазып отқанда Есенжол деген ағамыз бар. Белгілі журналист, Есенжол Қыстаубаев деген. Сол сіздің атаңыз Сейілхан таниды екен сен атаңды. Сол Сейілхан ағаға хабарласып, сол өнерді құтты болсын айтып отқанда, Сейілхан ағамыз бірден Ернар марқұм Нұриддинов соны аузына алды. Сол баптап еді мен өнерімді. Енді боксқа қалай келдің, сен көп Мирболат ағаң туралы да айтты. Енді сол туралы тұрып айтып жүрсең, жұрт білсін. Қысылма. 9 жасымда көкем деген ағам болды. Сол ағам апарды. Сол Мирболат деген. Мирболат, әкесінің інісі. Апарды. Бірінші тренерім сол кезде Ернар Нұриддинов болды. Сол лап ұрдым бірінші. Школымда ойды. Сол бәрін қойды. Ернар қалада жасап жүрді ғой да? Қалада істеп жүрдік. Атаян деген залда.
ағам болды 2005 жылғы. Сол жұрт бірге бардық той кезден бері. 9 жастан бері. Ағаң екеуіңіз бірге алып барды, иә? Ағаң қазір бокспен айналысып па? Ағам қатысып жүр. Кім? Нұрсұлтан Нұриден сіздерден үлкен ғой кісі. Үлкен ол. Болды. Ернардың інісі ғой. Інісі ағасының баласы болу керек. Әкесінің інісінің баласы. Өнер енді қылмас біреулер. Өнер деп атыңдың қойған, бәрі соны білгісі келеді. Өнер деген керемет ат. Кім қойды, неге өйтіп қойды деп. Өнер деп атын атам қойды. Сейілхан атасы қойған. Кеше естідік бізден. Неге өнер деп қойғанын сұрағанмын ба? Білмеймін, өнерлі болсын деп қойған шығар. Бокста бір өнер ғой енді. Өнер, искусство. Ернар ағайдың школ қойғаннан кейін, сосын одан кейінгі бергі ағамызға қол астындағы аяқта келіп қалдың. Біздің тағы бір бапкерің бар. Содан кейін Ержан Кендехов деген тренерім болды. Интернатқа түскеннен кейін сол қолыма алды. Сол бір 2 жыл жүрдім соның астында. Сосын бергі ағайыма ауыстым. Бергі ағайым 2-3 жыл қалды жүргеніме қасында. Сенді биыл шыны керек өнер хет-трик жасап отыр. Қазақстан ұтып алдың, одан кейін Азияны ұтып алдың. Енді әлемде чемпионат құтты болсын. Тоқтама. Енді 71 килограмм енді ересектерге ауысақ бұйырса. Ол жерде енді Асланбек ағаң маршын берген. Абылайхан Жүсіп шақыртып алдық. Қырғызстаннан келген Аман деген жігіт бар ғой, Көп. Мұнда Сабыржан Аққалықов бар Оралда. Енді қалай ағалармен ринг бөлісуге дайынсың ба? Дайынмын. Дайындаламыз. Енді ересектер оңай болмайды. Енді жастар арасында жаңа өзіңіз айтқандай 2 дүркін Қазақстан чемпионы болдық қатарынан. Азия чемпионы. Черногорияда 2 рет бардық қазір. Әлем кубогының 3-ші орын алып қалдық. Сол жерде жаңа Орыстан ұтылдық қой. Финалда Орыстан. Соны сол жерде қызық оқиға болды, айтып өтсек болады ма? Негізі ұтқан едік, бермеді сол жерде. Әлем кубогының жарысында. 3-2 есебімен сойқа өтіп кетті. Сонымен Әділ Басақараев деген ағамыз болды. Старший тренер осы жастар арасында. Ақтөбенікі, қазір Ақтауда жұмыс жасайды. Сол кісінің айқай-шуымен өйтпейді қарбет болмады. Сонымен тренеріне барып, мен кішкене не көрсеттім. Қыр көрсетті. Негізі ұтылдыңдар дедім да, бірақ қайыр дедім. Бірақ әлем чемпионатында кездесеміз финалда деп аузымнан солай шықты же. И сол кезде қайтарамын. Дедім де қолым алдымда кетіп қалдым. Сол алаптың қалуымен кеше әлем чемпионатының финалында ұтқан кезде Қарағандыда інім бар, өзіміздің қатар бокста жүрген әріптес қой, інчек Дархан деген. Аға бапкер сол Қарағанды облысы. Сол айтады ғой, бергі аға, мен дәл қасыңызда болдым дейді сол уақытта. Шындаған тұрыс кішкене деп. Сол кезде қолымнан алып, ана тренерге и балаға қарап тұрып айтып едіңіз дейді да. Құдай қаласа әлем чемпионатында қайтарамыз финалда деп. Сол сөзіңіз тура келді деп арқамнан бір қысқаны бар еді. Біздер енді бокстың шаршағанын көреміз, біреудің қолын көтереді, кейде енді әділетсіздік болып жатқанда көреміз, бірақ рингтің сыртында не болып жатқанын көрмейміз. Енді сөзіңізге қарап байқап отырмыз, өте эмоционалды енді. Өнер енді әлде жастар арасында шығуға болады өнерге. Құдай қаласа. Енді қазір өз қатарластарың арасында енді алға шаппай-ақ қояйық, 70 килограмм ол өте конкурентный емес қой бізде. Қазақстанда, өзі Қазақстанда оның ішінде. Өз қатарластарың ішінде қай жақтың балдары мықты? 71. Өзіңмен қатар жастар арасында Қазақстанда кездесіп жүрген. Көп қой, Чымкент, Астана. Аттан атап, сол балдарға сәлем айтып жібер, бұйырса тағы көрсеміз деген сияқты. Тараздың балдары бар. Астанадағы мысалы 3 рет ұтылды. Әлмұхаммед деген бала бар. Әлмұхаммед деген бала. Жақсы жігіт, жақсы бала, тәрбиелі. Енді бап шаба ма дейді. Финалға дейін жақсы келеді, бірақ өнердің жәндегі қыр-сырын табылмайды. Біз оның күн тауып аламыз алдын ала. Енді ол жерде бокстың айналасы болып қой.
артқа кетіп барады ұру, алға шабуылдау, қорғаныс, соның барлығын дұрыс өттік. Сөйтіп біз ол жігітті үш рет ұтып алдық. Бірақ жақсы жігіт тоже. Енді ересектер арасында келеді деген үміттеміз ол жігіт жайында да. Енді сен өзің алға жоспарың қандай? Енді сборға кетіп баратсың қазір. Енді ересектер арасына өтіп 2025-тен бастап жаймен деп жарыстарға қатысып, жай жарыстарға қатысып, Енді сбордан қалмай. бокста 9 жасынан бері жүрсің. Одан бері неше жыл өтті? 9 жыл өтті. 9 жыл ішінде енді талай қазақстандық боксшыларды көрдің. Өзің үлгі тұтатын осында осы ағамыздың жолында берсе, осы ағамыздай болсам екен дейтіндей жігіттер бар ма? Кішкентай кезінде мысалы кімді сол жігіт сияқты өссем деп Кумир ма? Кумир. Қазақстандық болсын, әлемдік болсын. Головкин бар, Данияр Елисинов бар. Солар сияқты кісісін келеді. Несімен ұнайды олар? Техникасы ма, жылдамдығы ма? Техникасы, ударлары, бүкіл жерлері ұнайды. Бері енді ертең бұйырса сборға кетесіз. Енді ол жақта енді жағдайдың қалай болатыны белгілі. Енді көп балдар бар. Өнерде сбор арқылы өседі ол балалар. Одан бөлек көп айтылады соңғы кездері. Спорттық медицина туралы айтады, витаминизация туралы айтамыз. Енді бабы келген өз алдына ол бапты ұстап тұру да оңай емес. Сол жағында қалай бізде боксшыларға деген не? Енді бұрын қалай болғанын білмеймін біздің алдымызда. Осы қазір Қайрат Сатжанов ағайымыз келгелі бізге 3-4 ай келіп жастар арасында Азия чемпионатын қолға алып, сол уақытта және Раушан апайымыз бар, біздің врач сборный жастар арасында. Керемет апай. Балаларға өзінің анасындай қарайды. Жәндегі жетіспей жатқан нәрселерді Қайрат ағайға айтады, осыны витаминизация салу керек балаларға жарыстың алдында, нагрузка кезінде, курсқа шығаратын кезде, жарысқа жақындаған кезде беретін витаминизациялардың бәрін айтып, федерация арқылы жақсы келді. Осы Азияның алдында да, Читада баратын кезде де, осы әлем чемпионатының кезінде де балаларға дер кезінде беріп отты. Ауырмау керек, тренировкадан кейін жаңа шапкілерін телеп тұрып, шапкілеріне кимей қалса сондайға дейін киіп шығуларын керек, телеп тұрсындар деп мұқият мықты ол жағынан. Енді бұрынғы біз енді үлкендердің арасында көп жүре алмадық. Мен өзім тек молодежьға дейін әкелем, қайтадан төменге түсем. Молодежьға дейін әкелем, молодежьда ересектер арасында әлі жүрген жоқпыз. Мен бісміллә деп биылдан бастап 2025-ті молодежьдің есігін әдемі жаптық. Қазақстан чемпионы, Азия чемпионы, әлем чемпионы жауып, енді ересектер арасында есікті ашып, оң аяқпен кіреміз деген ойымыз бар. Енді жастар бокста айтамыз, молодежьқа дейін жеткізген, біраз баланы жеткіздіңіз. Жалпы балалар боксы қалай? Біздер мысалы естиміз, Шыңғырлауда Еділ Шекенов өтеді балалардың арасында, Ақсайда Достық Дружба. Сосын Оралда немесе басқа бір жерлерде именно балалар боксын дамыту турасында бір турнирлер өтіп жатыр деген көп ести қоймаймыз. Сол екі турнир жалпы біздің облыста балалар боксын, жасөспірімдер боксын дамытуға жеткілікті ме өзі? Енді білмеймін енді ол жағын, бірақ Еділ Шекеновті өзіміз старший юношадан өзім қатысып, негізі 4 рет чемпион болдым. Өте мықты. Енді өсуге мықты турнир болды. Яғни Россия келеді, ол уақытта сборный Россиялар келді. Қазақстанның түкпір-түкпірінен яғни мықты облыстар келеді. Біздің уақытта айтып жатырмын. Подаркілері мықты болды. Ол уақытта яғни телевизор алсаң, өте керемет қой ол уақытта. Печатка берсе, вообще қатты қуанатын кездер. Оралға баратыр, сол Еділ Шекеновке десе қуанып келедіміз өзіміз. Сөздің асы. Қалайда орын алу керек. Қалайда орын алу керек. Қандай да мықты соперниктердің қырларын, нелерін, қателіктерін тауып жұмыс жасап,
құттықтап керемет немен қайтамыз деп өзім ұтылған емес, төртеуде ойнадым, төртеуінде де 4 телевизор бар дейсің. 4 телевизор бар. Валерий Иванович деген кейін мен келгеннен кейін Головухов Валерий Иванович сол кісінің өзі табыстайды барлық жігіттерге, яғни өзінің атағаны болып. Сол өз кісінің қолынан 3 рет телевизор алдым. Кадеттер арасында алдым, содан кейін жастар арасында алдым. Енді соңғысында ересектер арасында өтті бір рет. Сол ересектер арасында алдым. Енді өнерлерде бокс асты ол жарыстарда. Ол жарыстарға бардың ба өнер? Бақыт дружбаға, Еділ Шекент турниріне қалай ойнадың? 2 рет қатысқам. Біреуінен 2 алғам, біреуінен 3 алғам. Жалпы өзің қалай ойлайсың? Балалар өзің артыңнан өсіп жатыр балалар. Облыста қандай балалар бар? Сен көзіңе түскен кішкентай балалар немесе өз қатарластарының арасында осы чемпион болып қалады-ау деген балалардың атын атай аласың ба? Енді қазір сәуегейлік бола қоймайсың, бірақ енді боксер көзбен көресің ғой. Иә. Білмеймін, жастар арасында шығып келатқандар бар. Біраз бала Оралдан шығады деп ойдам. Жақсы балдар, өзім сияқты. Кім деген аттар? Қай жақтың балдары? Білмеймін, интернаттан шығып қалады-ау. Өзім оқыған жермен оқысың. Енді бұлар енді әр жақтың нелерін біле бермейді ғой. Бірақ жаңа үлкен аренада шыққан кезде арттарынан келісқан нелерді бір естіп қалады. Балалар боксын айттық қой енді. Жалпы Оралда енді интернет бар. Данияр Үлістің залы бар. Аудандарда Қазбек ағайды білеміз. Шыңғырлауда Пятенді білеміз. Басқа аудандарда осы кенже қалып отқан жоқ қой бокс? Әлде Ауылдарға керек енді, негізі ауылдан шығады ғой, көп бокс. Бәріміз ауылдан шықтық қой. Әлде де кішкене жетіспейтін жерлер бар енді ауылдықтарға. Кеше мысалы Қазталовкіде шамалы бар. Қазталовкіде де бар, ол жақта да бір бардым мен былтыр жарысқа барып, жарыстың және тренерлердің енді көзқарастары және жақсы өтіп жатыр ма деп біз енді сырттан келгеннен кейін көреміз ғой жарыстың уровені қандай, қай жерде және қателіктер жіберіп жатыр. Бәрін қарап, бұлай керемет. Ол кісілерге сәттілік тілейміз. Енді және бокс жоқ облыстар, кішкене райондар бар ғой енді. Сондай жерлерге кішкене көптеп салу керек деп ойлаймын негізі. Маман дейді ғой, біздің Мырзағали Айтжанов ағамыз әрдайым айтып жүреді ғой, маман дейді ғой, маман керек негізі. Енді бірден аспаннан салбырап түспейді, тәжірибе іздейді. Және ана қаладан мына қалаға барады. Сол жерде бірдеңе жазып алу керек қой. Бір тренердің, үлкен тренер, мысалы, тренировка өткізсе, сборғы кезінде. Мына качествосы жақсы екен. Мына тренировкасын маған ұнады деп. Мына арнайы әкеліп отырмын мен. Осындай екеуі бар бізде. Жазу себебім бұл кісі Қайрат Жасанов, жаңа қазіргі главный тренер ағам, 2021-ден бері бауырым деп сыйлап, ақылын айтып жүреді әрдайым. Мына күнделік дневник дейді бұл кісінің. Осында каждый жарыста күнмен шықты. Қалай ұтты? Қандай комбинация өтті? Қайсы өтпеді? Жеңіл ұтты ма? Физический, тактический қалай барлығын есептейді ол жерде. Соны жазамыз. Мына жерде оңай ұттық. Мына жерде қиын болды. Мына ударларды соққан кезде мына ұту керек еді. Мына жерде кішкене физический жетпеді. Тек қана техниканың күшімен өзінің басымен ұтып шықты деген сияқты. Ол жерде кішкене физика беру керек деп үйге келіп физикасын береміз. Сондай нелер бар. Сол ағаларымызға рахмет, осыны жазып жүреміз. Кеше жазып жүргеніміз 3 жылдан асты. Барлық жарыс, барлық жәндегі оқу жаттығулар, таудағы оқу жаттығулар, таудың да өзінің үлкен алатын әсері бар. Ол жерде қателіктер де кетеді. Кейбір балалар жақсы дайындықта келе жатып, аяғын қайырып алады. Сол боксқа, жарысқа қатыса алмай қалып жатады, мықты балалар. Кеше әлем чемпионатында да сондай жағдайлар болды, бара алмай. Біреуі барды, Майдар Бексұлтан, аяғына қайырып алып, тараздық. Кеше 80 килограммда Өзбекстанмен бірінші бой боксқа ұтылып қалды. Оны Азияда да ұтқан тұғын. Әзербайжанда да халықаралық үлкен турнирде ұтып, осы көзінде соңғы үлкен аренада кішкене тең боксшы болды, бірақ аяғын кішкене сол ауырғандығы бар, несі бар, уақыт кетіп қалды. Содан ұтылды деп ойлаймын мен.
сол үшін мұқият қарау керек, соның бәрін анализ жасадық мына жерде. Соның бәрі осы тренингтің ішінде. жоғалтуға болмайтын Жоғалтуға болмайтын нәрсе. Кейінгі жастарға осыны ертең береміз, жас тренерлерге. Және керек, алайық, ізденейік дейтіндерге берсең, әйтеуір бір себепші боламыз да. былайша айтқанда аудандарға бапкер керек, енді залдар табуға болады. Сол әр шыққан сайын әр жерден бірдеңені жазып тәжірибесін өсіру керек. Менің өзім ойым и сол ағалардан алғаным. Ал өспейім, жәндегідей бір айлықпен сол балалардан облысқа апарып келсем, жетеді, бір чемпион алсам, ауылға сондай бір абыроймен келсек жетеді деп. Пландап қою керек. Осындай жыл осындай облыс тұтамыз. Қазақстан біріншілігіне сборныйға кіргеннен кейін сол жерден қиыннан қиыстырып шығуымыз керек. Баланың жәндегі үлкен бапкерлердің тәжірибелерін алып үйге келіп қателіктерді жұмыс жасап, содан шығып Қазақстанда ұтса болды, уже Азияға қатыса аласың, әлем чемпионатына қатыса аласың. Содан кейін сені баланы тексереді, 3-4 жарыс шетелде. Қалай бокс жасалады? Ертең Азия чемпионатына бұл бала тарта ма, тартпай ма? Деген сияқты. Сол кезде солармен жұмыс жасап өсесің. Өнер айттық қой басында, Қазақстанды да, Азияны да, әлемді де мойындаттың. 3 жарыстың қайсысы қиын, әлде әрқайсының өзінің қиындығы бар ма? Ең қиыны, ең жауаптысы. Әлем чемпионаты қиын болады. Чемпионат Қазақстанда қиын болды. Азияда қиын болды. Мир қиын болды. Әлем чемпионатын қайтадан бір еске алып өтейік көрермендер үшін. Неше жекпе-жек өткіздің, кімдермен өткіздің, қай жақтың балалары? 5 жекпе-жек өткіздім. Бірінші қарсыласым Беларусьтың боксшысы болды. Жақсы боксшы. Ұтып алдым онда, жақсы ұрып алдым. Екінші боксшысы пакистандық боксшы. Ол сәл слабый болды. Үшінші раундта концовкада тоқтатып тастадым. 2 рет нокдаун ашып. Бізде прямой эфир болған жоқ, біліп алайық. Сосын үшінші бой Албания. Мықты жігіт болды. Ондай көзінің оты бар. Физикалық түрде де мықты болды. Ыңғайсыз бокста болады, корявый деген. Ыңғайсыз бокс, ұрсаң майысып қалады, или қолын тосып қалады. Онда өттім. Жартылай финалда өзбек боксшысымен бокстастым. Ол енді қиын болды. Левша болды. Бас істейтін бала болды. Удары бар. Алдап кеттім оны. 4-1 есебімен аттым. Финалда орыс боксшысымен. Алексей Гуков. Гуков. Екі дүркін чемпион Европа. Кешегі біз ұтылдық. Әлем кубогының чемпионы. Есемді қайтардың. Есемді қайтардым, да. Аллахқа шүкір. Ендігі жоспар? Сбордан кейінгі бір демалып аладың ғой. Демалып алып, жаңа жылдан кейін тренировка бастайын ба деппін. Енді күні кеше Мұратсайға ауылыңа барып келдің, туған ауыл. Сол ауылда тудың ба, сен қалада тудың ғой? Иә, қалада тудым. Мұратсайда папам туылды. Қалай қарсы алды? Жақсы. Ел қуанып жатыр ма? Қуанып кеттім. Қуанып жатыр бәрі. Папам оқыған мектепке бардың? Папам оқыған мектепке бардым. Достарын көрдім. Папасының отырған партасында отырып, достар қоймай отыр деп жатыр ғой. Есте қалсын, әкеңнің отырған партасында сол неде отырып сезін көр деп, суретке түсіп, сондай жақсы сезімдермен қайттық. Енді федерация дейміз, Бауыржан Каримов ағамыз келді федерацияға. Өткенде федерацияның жиынында болғанбыз. Ақнар Ишановның бапкері, әкесі өзінің. Әкесі. Жақсы сыйақы берген кезде қанша жыл бокста жүрмін, бірінші рет мынандай көлемдегі сыйақы алып отырмын деген әңгіме айтып қалды. Естіп қалды, құлағым шалып қалды. Қызымыздан ба? Әкесіне сыйақы берді ғой. Бапкер ретінде, Азия чемпионын дайындаған үшін деп жақсы көлемдегі ақшалай сыйлық берді ғой. Сол кезде жаңағы әкесі, Ақнардың әкесі Бейбіт ағамыз айтып қалды. Қанша жыл бокста жүрмін, мұндай құрмет, мұндай сыяпатқа жақсы алғаш рет ие болып жатырмын дейді. Эмоциясы да болар, басқасы да болар.
сонда осы кезге дейін бокс федерациясы кішкене шетте қалып келді ма әлде енді қолдаушысы аз осы не жайында айтып өтейін. Біз 2020 жылы жаңағы Қуаныш ағайым 70-ге толатын болды. Мен өзі Шымкенттемін. Шымкентте өзіміздің жаңағы кәсібімізбен жұмыс істеп жатқан кезде ағайым звондап, мен 2014-те кетіп қалдым. Ересектер арасында аға бапкер болып 3 жыл жұмыс жасадық. 2011-ден 2014-ке дейін. Шетелдерге шықтық, Қазақстандарды алдық. Бірінші орын болмады, бірақ результат былай айтқанда кішкене қиындау. Ересектер арасында өте сол жерде қателіктер болғандардың бәрін жазып есептеп жүрміз. Енді сол ағайдың туған күніне және Бауыржан Кәримов оқушымыз ғой енді. Ағай, үлкен ағай 70-ге толып жатыр екен, жарыс беріп жатыр екен, соға барып қайтайық. Мен де барайын деп жүрдім, дайындалып жатырмын. Осы Алматыға келсеңші, Алматыға бірге барып қайтайық деп, Алматыдан бірге ұшып келдік. Сол үлкен жарысты көрдік жан-жақтан. Сол жерде бокстың кішкене біз үшін Олимпте өскенбіз, Олимптің кішкене төмен түсіп қалғанын көріп, сол жерде гостиницаға келгеннен кейін, қонақ үйге келгеннен кейін Бауыржан айтады, бергі бір өтініш болып тұр. Андай жүрегімде біртүрлі болып тұр деген сияқты. Сіз келесіз ау деймін. Сіз әндегі кіші жасөспірімдер, жастар арасында жақсы жетістікке жеткіздіңіз. Қанша айлық алып жүрсіз деп сол кезде есептеді. Түн жарымы, дәу ұйықтамай жатсың десем, осы сұрақ тыныштық алмай жатыр. Сіз келсеңіз дұрыс болар еді. Сізге айлығыңызды төлеймін. Содан кейін жетіспей жатқан білеміз ғой, бізде Оралда сәл ақша жағынан сәл төмендеу, жарысқа шығу жағынан. Сборлардан қалдырмауға да өз қалдырмаудан төлеймін. Арасында енді ол спорттан, қай жақтан болса да шығасыздар. Сол түн жарымда қол алыстық. Бісмілләмізді айтып, мен әлі үймен де, әйеліммен де, отбасыммен де, анам тірі ол уақытта ешқайсымыз сөзіп қол алысып кеттік. Бір Аллаға тәуекел еттік, шығарамыз деп. Оған да рахмет. Содан кейін келіп ауыстық, орналастық. Сонымен Бауыржан келіп, және квартирам барлығын төлейтін нелерін бәрін төлеп, ешқандай алаңдамай, жұмысыңызға кірсіңіз, бәрін тойлап отырамыз деп. Содан кейін интернатқа орналастырды. Ол кезде Қанат ағамыз болды ол кезде. Қанат, рахмет. Сол ғой? Қанат тұрым фамилиясын Бердіғалиевич берді. Тауып алармыз. Қанат ағамыз. Кейін замы болды, Артур деген. Өте керемет, өзі чемпион мира 2009 жылы осы Оралдікі. Күрестен. Үмбетқалиев. Сол екі кісінің арқасы тоже өте несі мықты бізге. Жұмысқа алып, бәке 05. Бірінші не ме? Атаянда? Атаянда істеген шығар, ол ауысып кетті кейін. Ауысып кетті. Интернатта тұғын ол кезде. Қанат ағамыз директор болды. Жәндегі Артур анамыз, бауырымыз зам болып, сол екеуі осындай интернатта бокс кішкене төмендеу сияқты болып тұрма, табылмай жатырмыз. Чемпиондар аламыз Қазақстанда, бірақ шетелге шығу жағы өте қиындау болып тұр. Соған сіз үлесіңізді қосыңыз, жарты ставкаға алайық деп сол жерге кіріп, сонымен сол жерге кіргеннен кейін Ернар шықты. О, аға, дұрыс болды келгеніңізге өте қатты қуанып жатырмын. Сол кезде өнер сол жерден басталып кетті әңгіме. Мен ауырып қалып жатырмын, қазір шыға алмай жатырмын. Сізден өтініш, мына баланың көзінде от жанып тұр. Білмеймін, сондай қайта-қайта айта бергеннен кейін, онысы бірінші алмай тұрып, мен Қызылордада Қазақстан чемпионат болды бұларда. Кадеттер арасында. Соны барып көрейін. Ол кезде аға бапкер Аркадий Тапаев ағамыз болды. Өте мықты. Ол да 71-де бол. 71-де болған. Сол ағамызбен барып, ол кезде алдында танимыз, жақсы амандасып, көріп, ақылын айтып, сөйтіп сол жерде байқап, көріп жүрдім баланың сырттан. Қалай бокс жасады, не бокс жасады, бәрін көріп. Финалға дейін жақсы келді. Финалда кешегі Хованцев деген 60 килограммда чемпион Азия болған. Содан
былай тең десек те болады. Кішкене артқа істегеннен болар. Соң қолын көтеріп финалда екінші орын алып қалдық Қазақстанда. Бірақ баланың арқасын кішкене қағып қойдым да, бәрі жақсы. Соң келдік, жаңағы Ернармен айтып, соң жаңағы Ержан ағайы бар. Ержан ағайы Берік аға, осы сізге берейін. Менің арқай жәндегі күшінем жетпей жатқан сияқты ма что-то. Онса батаңды берген дұрыс дедім. Бата алып өскен адамбыз ғой бәріміз. Батамен ел көгереді, жаңбырмен жер көгереді дейді. Батасын берсең, баланың жолы да ашық болады ертең. Ернармен де батасын алып, Ержанның да батасын алып, сонымен біз сіміре деп кірісіп кеттік. Сонымен режим, дисциплина, әлі есімде қай уақытта ұйықтайсың десем, 12:30-да ұйықтайтын бар деп. Өзі әлі бала ғой енді. 12:30-да ұйықтауға болмайды. 10:30-11-де ұйықтау керек. Азанға 6-7-де тұрсаң, тыңдасаң чемпион боласың. Ал ұйықтамаймын, тәртіпке көнбеймін дейтін болсаң, осы жерден қоя салайық дедік қой. Сонымен тыңдайтын болып шықтық, келістік. Соның 5 айдан кейін чемпионат Қазақстан. Ақтөбеге жақсы дайындықпен дайындалып. Кейбіреулер чемпион ала ма, аламай ма деген ойларда болды. Біз негізі 3-ші орын алсақ бар деп барғанбыз. Ержан Каримовті айтып отырсыз ғой, аға бапкер. Мен өзімнің оқушым, ол да Қазақстан чемпионы. Кіші жасөспірімдердің арасында да, жастар арасында да ол. Бауыржан Каримовтан кейінгі, анысы ғой. Екінші поколение дейді ғой. Ол да чемпион болды. Соң кейін Салихеев, Асланбек деген оқушыларым керемет бокс ашып жүрді. Соң арасында сол айтқаннан кейін Карим бәріміз ол аға бапкер болды, мен өзім жеке бапкер болып, Ақтөбеде чемпион Қазақстан болды. Ержанның оқушысы Аманат. Соң чемпион болады деп ойлағанбыз. Ол полуфиналда ұтылып, Түркістан облысының боксшысына бір чемпион, бір 3-ші орын алып қайтты. Енді бері айтты ғой режим деп. Режимді қалай үйрендің? Қазір сақтайсың ба? Режимға қиын болды. 10:30-да ұйықтау деген. Телефонды өшіру керек. Басында қиналасың бір апта, сосын ары қарай оңай болып кетеді. 10:30-да өзің ұйықтап қаласың, шаршап тұрасың. Қалай ол режим? Мысалы, қазір балалар телефонда көп отырады дейді. Сен телефонда көп отпаймын мен. Уақыт болған кезде отырам. Сол қазір көп айтады, ойбай, біздің кезімізде телефон жоқ болды. Біздер бүйттік, біздер сөйттік деп айтады. Біздер де анда ойнайтын едік, мында ойнайтын едік деп. Қазір шыны керек, өзімізде бала өсіріп отқаннан кейін телефоннан ажырату қиын. Ана боксқа келген балалар кейде бапкер достарының өздері де, ой, балалар бұл жырақ телефонға нетіп жатып алған. Мен өзім сонда қаттым негізі. Өзім бала шағама да, мына өнердің өз көзі тұр ғой. Үлкен жарыс кезінде телефон полный алып қойдым. Бұлай берілмейді. Жарыс, сбор, оқу жаттығу бітеді. Жарыстың кезінде бердім. Кеше екінші рет Қазақстан чемпион болғанда 18 күн бойы телефон бермедік. Өзі біледі. Телефонсыз ұйықтап, солай болды. Алаңсыз. Алаңдамайды, тек бокс. Адамда фокус дейді ғой. Мысалы, боксқа деген жақсы болды. Кейін телефонға фокусын кіріп кетсе, боксқа алып кетеді. Или телефон арқылы өмір ғой, бір қызға ғашық болып қалуы мүмкін. Мысалы, өмірде болып жатыр ондайлар. Сол қызға қарай кетіп қалады, ойымдар фокус қосып кетеді, бокс жайында қалады ғой. Переждеттер ауысып кетеді дейсіз сол. Сол үшін адамның фокус ауыспау керек. Өзіне қойған ниеті бар, пейіл, жәндегі шынайы дейді ғой, шынайы сезіммен көңіл қойып дайындалған балаға. Соң жәндегі 25% бізден негізі менің ағайым жәндегі Чимкенттегі 2 дүркін чемпион қылып дайындап, шетелдерге шығып, көзі ашылып, көп айтатын еді, мен ашық сөйлесетін еді. Жатқан жер жайлы болсын, ағайым марқұм болды, 49 жасында, мүшел жаста. Сол кезде айтатын, 30-дан кейін түсінесің менің жақсылықтарымды, осы әрбір айтқан сөздерімді деп көп айтатын еді.
Омар келді ғой. Тренер болғаннан кейін түсіндік, былай айтқанда. Оған дейін түсінбей жүрдік. Анау бар ғой қазақта мақал. Ата-ананың қадірін балалық болғанда түсінесің дейді. Сол сияқты тура сондай болды. Маған өнерге де айтамын. Қазір мен әрбір істеген ісіміз бір-бірімізге деген жәндегі ақылдасып істеп жатырық, телефонына қойып жатырық. Көшеде қалай жүру, өз-өзін ұстау. Спорт залда өз-өзін ұстау. Содан кейін үлкен қандай облыстың тренері болмасын, көкірекке қолды қойып амандасу, ол да бір кішіпейілдік нені білдіреді, тәрбие. Кейбір жерлерде болуы мүмкін, чемпион болып кетті. Яғни таза ауа жетпей қалады өзі. Жүрістері өзгеріп кетеді, взглядтары өзгеріп кетеді деген сияқты. Жаңа мықты тренерлерді өзі жүгіріп барып амандасып, былай обычный тренер өзі былай өтіп кету деген сияқты. Сондай болмасын деп, сондай жағында үйретеміз. Автобуста мысалы әсіресе қазір қиын ғой, бәрі телефон шұқылап, орын бермейді деген сияқты. Бірақ мелочь сияқты көрінеді ол. Соның өзі үлкен тәрбие. Үлкен кісілер келе ма, орнынан атып тұрып, қалай жүруді де көрсетіп жатырмыз. Өнер сен 9 жасында айтып жатыр ғой, тәрбие туралы айтып жатыр. Енді әлем чемпионы болып келдің. Қазір біз шақырып жатырық. Өткенде ауылыңа барып келдің. Енді елдің ортасында, көздің алдында жүрсің. Қалай әсер етеді жалпы әлем чемпионы болғандағы әсер қандай? Елге келгендегі қошеметтің әсері, буы ештеңе сездірмей ма жалпы? Жоқ, ондай не ауыр нәрселер сезілмейді. Жақсы сезім. Жақсы сезім. Шыға алмай қалмаймын деп ойлаймысың ба? Әлде тек қана алдағы мақсатың чемпион болу, бүгінгі жетістіктен одан биік жетістіктерге жеткізу. Одан биік жетістіктерге жету. Ерғали, енді балалар боксын тағы айналмай өтейік. Бапкер достарым бар, футболистер, көбі күресте жүргендер болсын. Балаларды мысалы қазір частный мектептерде көп қой. 4 жастан 5 жастан алып атады. Бір жолдас жігіттер айтады, единоборствоға, боксқа кішкене сүйегі қатайып, еті қатайып, сүйегін еткеннен кейін келіп 10-11 жасына келгенде жақсы дейді. Сіз өзіңіз енді тәжірибелі бапкерсіз ғой, біраз бала өтті алдыңыздан. Бұл боксқа ерте берген өзі балаға қиын емес па, әлде керісінше ме? Енді 4-5 жас деген ерте ол. Негізі 9 жас дейді ғой. 9 жаста, бірақ 11-ге дейін бұрын ағаларымыз печат кигізбейтін. Школа дейді ғой, бокстың қыр-сырын қалай соғу керек, стойкасы, аяқ қайталата береді. 6 ай бойы. Содан кейін жаттығулар, жанымен жүру, артымен жүру, координация. Барлығын үйретеді. Содан кейін барып печатқа кигізіп, содан кейін барып жаңағы мешок соғасын, лапы соғасын. Лапыдан кейін барып қолдары уже сыпылдап тұру керек. Солардың бәрін шығарғаннан кейін барып рингке кіргізетін. Қазіргілер бар енді, оның бәрін айта бермейміз. Келе салып, сен мықтысың, құда қаласа деп печатқа кигізіп, рингке кіргізіп жіберіп жатқандар да бар екен. Енді білмеймін мен. Өз басым оған қарсымын негізі. Бірақ 10 жастан бастаған дұрыс бала. Потому что оңды соңды біледі, әке-шешесін кейбір балалар тыңдамайды. Біз өзіміз кейбір, мен өзім 16 баламын. Бір әкеден, бір шешеден. Үлкен отбасы болдық. Ерке болғаннан кейін әкем бәрін ұрған. Баяғы кезде ұратын болған, қамшыны көрдім бе деп. Ал мен ұрмаған. Последний патрон дейді. Соны барай ұрмайды. Ерке өстім. Бірақ боксқа барғанда ағайым өте басқаша тыңдайсың ғой. Спуск берген жоқ. Иә, ерте жату керек, ерте тұру керек. Ағайым айтты деген сияқты. Сол сияқты бөлек. Сол үшін 10 жас деп ойлаймын, дұрыс. Оған дейін жаңа суға, бассейнге беруге болады. Гимнастика, жеңіл атлетика. Гимнастикаларға беруге болады. Өнер, енді сен атам мен әжеңнің тәрбиесіндегі баласың ғой. Үйде нешеусіздер? Үйде екеуміз, ағам бар, Емқұттай мен, кішкентай. Атаңыз, әжеңіз кім болды? Сейілхан ағам білеміз мектепте. Әжеңіз де мұғалім, иә? Мұғалім. Нағима әжесі, молодец. Әрдайым. Енді Ернар ағайың бауырымыз ғой. Үйденісті қатар оқыдық.
жатқан жер жайлы топырақ болсын. Енді мектеп қойып берген екен. Енді осы бұйырған, осы ағай бар, басқа да ағайындар көріп тұрсың, енді сен чемпион болған кезде бүкіл Батыс Қазақстан қуанды. Жарыса жазып құттықтап жатыр. Өткенде аэропортқа дейін күтіп алуға барды біраз адам. Енді солардың үмітін ақтауға жазсын саған. Не дейміз? Артынан өсіп жатқан, енді сен жалғыз чемпион, әлем чемпионы жастар арасында шыққан тұңғыш чемпионсың. Азия бар, Ақнар бар. Сабыржан енді Қарағандыдан келсе де біздің еліміздің атынан боксташып жүр. Енді артыңнан ерген чемпиондар көп бола берсін. Енді өзің сияқты, сен 18-десің, 10-дағы, 15-тегі, 12-дегі балалар да бар. Соларға не айтар едің? Қалай жаттығу жасау керек? Не істеу керек? Режимге қалай көндігу керек? Енді ағайың көндірді ғой сені режимге. Сен оларға не айтар едің? Артынан өсіп жатқан жас боксшылар бар ғой жаңа. Ержан ағамыздың Карим балалары бар, басқа да тренерлердің қолысында балалар бар ғой. Соларға не айтар едің? Еңбектену керек, режим ұстап, ағайларын тыңдап, ата-анасын тыңдап, тренировка қалдырмай. Не істеу керек тағы да? Жаттығудан қалай? Жаттығу қалдырмау керек. Сен өзің жаттығу қалдырып көрдің ба? Жоқ, қалдырмағам. Сол қасиеті зықты, мықты. Қар жауса да, жаңбыр жауса да, жел тұрып, кейбір балалар енді тамақ ұстап қалды, барамайтын болды деп ата-аналар звондап жатады. Енді мақұл қалмасын дейді. Енді мен өзім тренерімнен түйіп алған жер бар. Негізі 3 рет қалдырған бала бір жылда. Себеп қалдыратын болса, Қазақстан чемпионы болмайды деген сол бізге қалып кеткен ғой. Соны балаларыма айтамын. Себептен 3 рет тренировканы қалдырсаң, Қазақстан чемпионы бола алмайсың. Осы интернатқа кіргелі болды, маған қасында 9 бала болды, мықты балалар. Сен тұра тұр, мен атам деген. Шәріп Тамерлан айта өтіп істеді. Одан кейін Даниярдың фамилиясын ұмытайын деп тұрмын ғой. Кенжеұлы Данияр, Бекзат, Самиғолин, Бекзат деген мықты жігіт болды. Қазақстанда 3 рет қатарынан призер болып жүрді. Сборныйға кіріп. Содан кейін Қайрат деген болды. Мықты. Содан Қаратөбенің кейінгі балалары келді. Ол да Қазақстан 3-ші орын алып соңғы осы Оралда өткенде. Кеш келсе де өзінің тыңдап, енді тыңдау жағы жақсы болды бұл жігіт. Соның арқасы шығар деп ойлаймын. 3-ші орын алды. Керемет бокс асып келді. Қазақстанда 3-ші орын алуды оңай емес. Орын алып 8 баланың 6-ы 3-ші орын алды. Полуфиналда бәрі өздерінен мықты болғаннан кейін әр облыстың мықтыларымен шығып финалға өнер Имран деген Денишев Имран екеуі шықты. 71-де чемпион болды. Денишев финалист болып қалды. Оралға келіп. Соң кейін 6-ауларын айтамын ғой, 6-ауларына. Тренировка жібергендерің бар бір. Соң дисциплина айтқан дұрыс тыңдамадыңдар. Оның бәрін Алла тағала көруші, көріп тұрады төбеден. Каждый облыс бар ғой. Кім қалай істеп жатыр, мынау пақайт етіп жатыр, мынау еңбек етіп жатыр, бірақ ата-анасын дұрыс сыйламайды. Оған бермейді. Мынау мысалы тренировканы қалдырады, бірақ мықты бокс жасады. Тренировканы қалдырған үшін бермейді оған. Мына бетке келсек, мысалы Ақтау, например, айтып жатырмын. Ақтөбенің боксшысы мүмкін тренировканы да қалдырмайды. Үйге де жақсы дисциплина ұстайды. Бірақ достарына деген, өзінің ортасына деген пейілі дұрыс болмауы мүмкін. Оған да қатты қарайды. Арамдық істеп кету, ұрып соғу арасында. Жақсы нәрсе алмайды да, бұл айтқанда. Қарғыс алу мүмкін. Мынау мен ығырым шығарып, боксер постоянно ұра береді деген сияқты. Оған да қатты қаралады. Дұрыс жүру, барлық жағынан дұрыс жүрмесең бұл жерде. Сен қазір қайда оқып жатсың? Түркістанда Қожа Ахмет Яссауи деген. Қандай факультетте? Сол спорттан? Спорттан ояқты атап өтейік. Өте Шымкентке тапсырамыз. Біріз Түркістан, біріз Орал.
сонымен бізге бұйырған Түркістан болды. Сол жақтың Еркебұлан деген ағайлар бар, бокстан да тренер. Соның Еркебұлан деген сол жақтың спорт отделінің басшысы. Солардың ақылдасуымен осындай Азия чемпионы болды, Қазақстан 2 түрін чемпионы. Осы университетке де үлкен немізді қосамыз, Құдай қаласа. Бар жағдайда айттым, әкесі қайтыс болып, мамасы бар, ата-әжесі бар, бірақ әкесінің орнына енді әке бола алмасақ та, әкесі сияқты жүріп жатыр қазір. Барлық жағынан қарап, осы баланың оқығаны, неғаны, өскені мен үшін үлкен не. Сол жерді таңдадық, былай айтқанда. Кейбір жерлерде 50% тегін Азия чемпионы болған, бізге ол жақпады, былай айтқанда. Тағы ақшалай қаржы төлеу біз үшін үлкен, ол қалдадан өзіміз бір айлыққа жүрген адамбыз. Соны Түркістандағы ректорлар барлығы документ тапсырған екен, дұрыс шешім қабылдап, Қазақ-Түрік университетінің ректоры, декандарына Еркебұланға үлкен алғысым шексіз, былай айтқанда. Кейіннен ағайлар айтып жатқандар да болды, неғып Оралдың баласын ойға түсірдің, Айдылаға деген сияқты. Мен айтам, Айдыла емес ол, Қазақстанның. Алматыға түсіп жатқан балалар да бар, мысалы. Астанаға түсіп жатыр, Қазақстанның намысын көтеріп жатқан жерлер бар, мысалы. Бізге солай қолдады, сол жаққа кеттік. Бай Оралдың атынан басқа статтан шығады жарыстарда, Қазақстанда. Барлығы осы Оралдың атынан. Тек универсиадада Қожа Ахметтен шығатын бар? Иә, тек университетте, Құдай қаласа, сол Қазақ-Түріктің атынан бокс жасады. Біраз әңгіме соқтық. Келгеніңізге рахмет. Сіздерге де рахмет. Жұмысшыларыңызға сәттілік, Құдай қаласа. Үлкен белестерді бағындыра беріңіздер. Айтқаныңыз келсін. Біз енді Құдай қаласа үлкен белестерді бағындырған кезде тағы келеміз, тағы ораламыз сіздермен. Иншалла. Енді шыны керек, өнерді баптап атсыз, тәртіпке үйреткенсіз. Енді кішкене бір қызыл тілге де жайлап. Оны бірінші көре салып байқағанбыз, өзі тұйықты мінезсіз, көп сөйлемейді. Енді бірақ өзіміз екеуміз қалғанда, енді ашылып, өзінің несін жеткізеді. Алдағы уақытта енді бір жылдан кітап оқиды, өзі жайлап-жайлап деп. Тіл байлығы бәрін келтіреміз. Кітап оқиды дегенде жалпы қандай кітаптар оқисың? Кітап. Соңғы оқыған кітаптарыңды айтып жібер. Қысылма. Хон. Рэй Брэдбери. Сколько там градусов по Фаренгейту? Қазақша кітаптар ғой. Махаббат қызық мол жолдар ма, соны оқыдым. Соңғысында Абай жолын. Соңғысында Абай жолын кітабын. Жалпы сіз осы кітап оқу жағына қарай мән береміз біз. Соңғы қолын почеркісі, бір кітаптың несін береміз, астына ат шрифтің несін беріп, қағаз беріп жаздырып, қайта. Почеркін де турлап жатырмыз қазір біз. Тек қана бокс ол емес. Ертең бокс деген өз қысқа ғой негізі. Біреу 5 жыл бокс болсын мүмкін, біреу 10 жыл бокс болсын мүмкін, біреу ары кетсе 15 жыл болсын мүмкін. Ең көп. Мысалы деймін да. Бокстан ары өмір бар ғой. Жұмыс істеу керек. Қазақстанның бір бұрышына аянбай, өз сияқты балдар өсу үшін еңбек ету керек. Аянбай шын махаббатымен шынайы жұмыс жасау керек. Сол үшін почеркі, өзінің әңгімен жеткізе алу керек. Жеткізе алмасаң тағы болмайды. Давай жігіттер тек сендерден шығады дей берген болмайды ғой. Сол сияқты мықты шығу керек. Енді бокстан бөлек жаңа кітап оқуына, почеркісіне де мән беріп жатсыз дейсіз ғой. Иә. Қалай шығып жатыр ма бірдеңе нормально? Иә, дұрыс. Рахмет Бира келгендеріңізге. Қалай болар екен деп едім. Негізі шыны керек, Ержан Каримов бар, әңгімесі алғанбыз. Бұлай ашық жігіттер ғой. Ойлағанбыз кішкене өнерде әңгімені жібереді ғой деп. Бірақ енді арық сөйлеп семіз шығу де ғой. Ең бастысы сол алға қойған мақсаттарына жете бер. Біздер қуанып жүре берейік сіздің жетістіктеріңізге. Сіздер де осы балаға аманаттап кеткен екен, бапкері. Сүйегі біздікі, етсіздікі деп атасы да солай тапсырып отқан да болар, атасы мен әжесі.
Сондықтан осы екеуіңіз әлем чемпионатына биыл барып қалай жеңіп келсеңіздер, алдағы болатын жарыстарда дәл солай жеңіспен орала беріңіздер. Рахмет.